Құрметті Қарағанды облысының жастары, сіздерді ұлы жеңістің 80 жылдық мерекесімен шын жүректен құттықтаймын. Бұл жеңіс барлық қазақстандықтардың еншісінде, өйткені әр қазақтың отбасына бұндай жеңісті ал келген ұрыстағы ардагерлеріміз және тыл ардагерлерінің еңбегі өте зор. Осыған орай мен сіздерге жеке басымның отбасылық бір тарихи оқиғаны айтқым келеді. 1992 жылы мен дүниеге келген кезде әкем Қарқаралы ауданының тұрғыны Аманбаев Сұлтан атты ардагермен қызметтес болған. Өзінің бір әңгімесінде мұңын шалып, ол кісіде бала болмағанына, ұрпақ қалмағанын айтып әңгіме қылған. Бұл әңгімені естіген әкем көп ойланбай, менің есімімді сол кісінің атымен атап Сұлтан деп қойған екен. Бұл оқиғаны мен ер жеткен кезде ғана естідім. Осы адам кім екен деп зерттей келе, ол кісінің 22 жасында ғана Берлинді алған жөнінде, Прага қаласын қорғаныстан босатқан жөнінде, ерлігі үшін бірінші, екінші даңқты ордендері бар екенін біліп, мен осындай есімді ұстап жүргеніме өте мақтанышта болдым. Бұндай тарихи оқиғалар менің ғана басында емес, әрбір қазақстандықтың басында болуы мүмкін. Сондықтан осындай ардагерлерімізді, ұлы адамдарымызды әрқашан жадымызда сақтап, ұлықтап жүрейік.